Бүгін Шымкент қаласында Қазақстан Республикасының Конституция күніне арналған Азат елдің арнамысы ата заң атты мерекелік шара өтті. Салтанатты жиынға қатысқан Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтенов барша қала жұртшылығын мерекемен құттықтап ата заңның тәуелсіз Қазақстан тарихындалар орнының ерекше екендігін айтты. Қазақ халқы өзінің салт-дәстүрімен әдет-ғұрпын негізге ала отыр. Атазаң қастерлі құжат, тұрақтылық пен татулықтың тұғыры. Оның іргетасы тарихтың терең түбінде жатыр. Ол дала тіршілігімен тығыз байланысты. Бүгінгі атазаңымыз ата-бабаларымыздың өмір сүру дағдысымен қалыптасқан. Әз тәукенің жеті жарғысы, Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы секілді дала өмірінің заңнамалары жалғасы екендігі даусыз, деді қала басшысы. Конституция күні халқымыздың қастерлі ұлық мерекесі. Тәуелсіз мемлекетіміздің құқықтық негізін қалаған атазаң азаматтарымыздың теңдігі мен бостандығына кепілдік беруімен елімізде тыныштық пен бейбітшіліктің сақталуына негіз болуымен құнды. 27 жыл қолданыста болған атазаңымыз мемлекетімізді биік белестерге жеткізіп, елімізді беделді әлемдік қауіптастықты белсенді мүшесіне айналдырды. Өмірдің өзі секілді, уақыт өте ұрпақ ауысқан сайын заңда өзгеріске ұшырап отырады. Себебі дамудың басты талабы өзгеріс. Бұдан бөлік мерекелік шарада азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғау мақсатында жан жақты ізденіспен жұмыс жасап, қоғамдағы саяси тұрақтылықты, татулық пен бірлікті қамтамасыз етуде табыс биігінен көрінген бірқатар азаматтар Қазақстан Республикасы президентінің және қала әкімінің алғыс хаттарымен марапатталды. Жалпы Қазақстан елін, Шымкент қаласының тұрғындарын Қазақстан Республикасының Конституция күнімен құттықтаймын. Мынау бүгін қаламыздың әкіміне үлкен рахмет. Мынау өзіміздің тұрғындарымыздың жаңағы сұраныстарын, тілектерін қабыл етіп, мынау бүгін біздің өзіміздің ойымыздағы ауламызда жұмыстарымызды істеп, міне сол тығыз әкімшілікпен жұмыс істеуіміздің арқасында міне бүгін марапаттап отыр. Сол марапаттар үшін үлкен алғыс білдіремін. Марапатыңыз құтты болсын. Сарапшысы. Бүгін Шымкент қаласы ерекше күн, себебі біз атазаңды мерекелеп жатырмыз. Халық жиналып, сол атазаңға, оның ішіндегі әсіресе биылғы жылғы 5-ші тамызда болған референдумға байланысты 3-тен 1-нің өзгерістеріне қатты бір құлшыныспен қуанып жатыр. Өйткені халыққа үкімет жақындайды. Қаласа да, қаламаса да, себебі үкіметтің жергілікті орындары ауыл әкімдерін, аудан әкімдерін, облыс әкімдерін қалы енді өздері сайлайтын болады. Өйткені қалы өзінің ішінен шыққаннан кейін ол білет, кімнің қандай жағдайда екенін, кімнің қандай мүмкіндігі бар екенін, халыққа оның жүрегінің қалайда болып тұрғанын өзінің ішінен шыққан балаларды олар таңдай біледі. Сондықтан халық пен үкімет бірлесе бастайды. Бұл бір енді мынау Қасым Жомарт Кемелұлының ерекше бір ойлап тапқан ұсынысы болу керек. Мынау ата заңымыз Конституция күні мерекесі құтты болсын. Бұл заң барлық заңымыздың қайнар көзі, барлық заңның бастауы. Бауыржан Момышұлының жақсы сөзі бар: тәртіпке барыңнан құл болмайды дейді. Бәрімізді тәртіпке шақырып, заң нормалары мен өмір сүру қағидаларын үйрететін, құқықтық сананы қалыптастыратын керемет құқықтық актымыз мынау заңымыз, Конституция күніміз баршамызға құтты болсын. Атазаңның қасиеті мен маңыздылығы дәріптелген мерекелік шарада отаншылдық тақырыбындағы патриоттық әндер шырқалып, театрландырылған музыкалық хореографиялық қойылым көрермен назарына ұсынылды. Айта кетейік, мемлекетіміздің құқықтық негізін айқындаған конституциямыздың қабылданғанына биыл 27 жыл толып отыр. Гүлжауһар Ахметқызы, Нұркен Жалпиев, жаңалықтар.